Армысыздар кымбатты көрермендер, эфирде сұхбат. Пандемия салдарынан түрлі салалардың жұмысы тұралап қалды. Оның ішінде теміржол саласы да бар. Карантиннен кейін не өзгереді? Аталған саланың жай-күйі жайында Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі көлік комитетінің ресми өкілі Дархан Кәрібаевпен сұхбат жүргіземіз. Армысыз Дархан мырза. Қайырлы күн. Ya hayırlı gün endi suhbatımızda mına bir suraqtan basasaq pa degen oyimiz bar. Bärin qızıqtırıp turgan temir jol reisleri qaşan iske qosılat. Ostan bastayqış. Aha. Hayırlı gün Ernar. Mına bugünkü künü osı mına juqpal indettin alem boyunşa taraluwına baylanıstı barlıq jalğız bizdin gana elimizde emes. Barlık әлем бойынша осы әуе қатынастары, темір жол, автомобиль көліктері бойынша барлық қатынас тоқтағаны бәрімізге мәлім. Енді бұл адамның өмірі, адамның денсаулығы ең бірінші орында болғандықтан, оның өмірі мен денсаулығы маңызды болғандықтан, қазіргі таңда мына темір жол көлік саласын алатын болсақ, қатынастар осы төтенше жағдай жарияланғаннан бастап тоқтап тұр. Яғни мына жолаушылар пойыздарының жаңағы бағытын қайта жаңғырту мәселесі мына төтенше жағдай режимін алып тастауға және карантинге тікелей байланысты болып отыр. Енді осыған байланысты біз енді нақты күнін дәл осы күні осы күннен бастап қатынайды деп айта алмаймыз әрине. Бірақ енді мына рейстерді осы қайта жаңғырту туралы мына шешім төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі жаңа мемлекеттік комиссия бар ғой. Соның мына кезекті отырысында нақты шешімдер қабылданғаннан кейін ары қарай біз сол қатынастарды жүзеге асыруға байланысты осы жұмыстарды атқаратын боламыз. Енді бүгінгі таңда әуе тасымалы біртіндеп іске қосылып жатыр. Екі қала аралығында, одан кейін әрмен қарай тағы да қалалар қосылады. Енді ұшу үшін арнайы санитарлық қағаздар керек. Справкалар дейді ғой. Соған байланысты темір жол рейстері де іске қосылған кезде жолаушылар қандай санитарлық талаптар сақтауы тиіс? Бәлкім қандай да құжаттар ұсыну керек пе? Иә, сұрағыңыз орынды. Енді мына тасымалдауды қайта бастаған жағдайда темір жол вокзалдарында барлық шаралары қамтамасыз етілетін болады. Жолаушылар пойыздарында санитарлық талаптар нормалары күшейтіледі. Оның ішінде жолаушылар мен пойыз бригадаларының маскаларын жаңағы өзімен бірге міндетті түрде алып жүру, соның ішінде мына залалсыздандыру жұмыстарын жиілету, сонымен қатар жаңағы пойыздардың ішін, яғни купелерді жиі желдету сияқты жұмыстары үздіксіз тұратын болады. Енді жалпы әлемдік індет салдарынан отандық кәсіп орындарының біраз жағдайы ақсаңдағаны мәлім. Осыған байланысты біздің бұл саладағы, аталған саладағы отандық компаниялардың шығыны қанша болды? Бүгінгі жай-күйі қандай? Аха, рахмет. Осы мына ағымдағы жылдың 1 сәуірінен бастап жаңағы коронавирустық инфекцияның одан әрі таралуын болдырмау мақсатында темір жол жолаушылар қатынастар барлығы енді тоқтатылды. Ол барлығымызға мәлім. Енді осы ағымдағы жылдың сәуір айының қорытындысы бойынша алдын ала мәліметтерге сәйкес әлеуметтік маңызы бар пойыздардың толық тоқтауына байланысты тасымалдаушылар шамамен 3-8 миллиард теңгеге шығынға ұшырайды. Ал енді осы шығындарды қайта қалпына келтіру үшін компанияларға қанша уақыт керек деп ойлайсыз? Бұл тұрғыда енді алдын ала болжам бойынша мына төтенше жағдай режимі алынғаннан кейін темір жол көлігіндегі жолаушылар тасымалдаушыларының қызметін толық қалпына келтіру үшін 1 жылдан астам уақыт қажет болады. Яғни 1 жыл көлемінде осы отандық кәсіпорындардың жағдайы еңсесі тіктейді. Иә, солай. Ал енді қанша қызметкерлер, енді қызметкерлеріне керек, жалақылары сақталмайтын демалысқа кетті, қанша қызметкер қашықтан жұмыс істеп жүр,
мына төтүнчү жагдай кезинде жалпы кәсипорундар кызматкерлерине кандай жагдай жасады? Бул суракка байланыштуу мына элибиздин аумагында болсо коронавирустук инфекциянын одан ары таралууна жол бермөөнө байланыштуу барлык кызматкерлер мүмкүнчүлүгүнчө кашыктыктан жумуш режимине көчүп отур. Азыркы убакта 9 тасмалдаушу бар. Онун ичинде 2-2 улуттук тасмалдаушу болсо, 7 жекеменчик тасмалдаушу болуп табылат. Сондай-ак мына элдеги барлык тасмалдаушу мекемелер боюнча жалпы кызматкерлер саны 15170 адамды курап отур. Ошолардын ичинде 1156 кызматкер кашыктан жумуш иштөө режимине көчүп отур. 1836 кызматкер жанагы жыл сайынгы эңбек демалысына чыгып отур. Сондай 1150 кызматкер жанагы жалакысы сакталмайтын эңбек демалысына чыкса, жанагы 343 кызматкер уакытча эңбекке жарамсыз ретинде тиркелип отур. Демек, бир сөз менен айтканда, осындай жагдай кезинде кызматкерлердин жагдайы жасалып отур, э? Арине, жанагы эч кимде мына калай айтылат, назардан тыс калып отурган жок, барлык кызматкерлерге мүмкүнчүлүгүнчө тийишинче барлык жанагы көмөктөр көрсөтүлүп, тийишинче жанагы колдоолор көрсөтүлүп жатат. Энди Дархан мырза, булайша айткан кезде, коронавирустан айыгатын, толук айыгатын убакыт келет. Бирок одан кийинки сарапчылардын пайымынча заман өзгөрөт, э? Темир жол саласында кандай өзгөрүс күтүлүүдө? Болжом барбы? Бул тууралуу энди биз өткөн жылдын, ягъни 2019 жылдын желтоксан айында жанагы мына темир жол көлүгү боюнча заңга мына өзгөрүштөр менен толуктуруулар энгизилген болатын. Энди сол жөнөтүн болсок, мына элибиз боюнча әлеуметтік маңызы бар жанагы айтып өттүм, о жогоруда тасмалдаушылар бар, бунун ичинде жеке менчик тасмалдаушылар бар. Соларга субсидия менен мемлекеттик каржылай жанагы колдоо көрсөтүү деп жатабыз. Осунун барлыгы осы мына биздин темир жол көлүк саласындагы заңга жанагы енгизилген өзгөртүүлөр менен толуктурууларга барлыгына осындай мемлекеттик колдоо көрсөтүү, жагдай жасау, барлык осындай жанагы жеңилдиктер бар. Субсидия жагын алатын болсак, темир жол билеттерин алатын болсак, барлыгы осы мына арнайы заңга өзгөрүштөр енгизилди. Энди келесі сұрақ, бұл темір жол саласынан бөлек көлік комитетінде жаңағы көлік және де онымен бірге су көлігі сынды тағы да салаларды қамтисыздар. Ондағы жағдайды да қысқаша айтып өтсеңіз. Енді біздің индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің көлік комитеті бойынша автомобиль көлігі, темір жол көлігі және мына теңіз көлігі, яғни су көлігі дейміз. Салалар мына төтенше жағдай режимі енгізілген уақыттан бастап барлық мына жолаушылар тасымалы, яғни толығымен тоқтатылды. Бірақ мына жүк тасымалы бойынша бұл енді төтенше жағдай режимінде де қатынасып отыр. Яғни тоқтатылған жоқ. Мына транзиттік қатынас бар, еліміздің ішкі қатынастар бар. Сол сияқты барлық жүк тасымалдаушылар осы төтенше жағдай кезінде өзінің жұмыстарын атқарып жатыр. Рахмет, уақыт бөлгеніңізге, сұхбат бергеніңізге. Жаңағы аталған жоспарлар міндетті түрде бұл саланың қатысушыларына, кәсіпкерлеріне өзінің сүбелі үлесін тигізетініне біз де сенеміз. Сіңізге береке тілейміз. Ал әзірге, рахмет. Құрметті көрермендер, сіздермен қоштасамыз. Келесі жүздескенше.